Бұл елдегі инфляция 19,6% болды. Бұл кейінгі 14 жылдан бері болмаған қымбатшылыққа әкеліп отыр. 11 айда экономиканың өсімі 4,6%-дан 2,7%-ға дейін төмендеді. Мұндай ахуал жұрттың дабысына және әл-ауқатына кері әсерін тигізіп отыр, деді президент үкіметтің кеңейтілген отырысында. Жиында елдің биылғы әлеуметтік экономикалық даму көрсеткіштері талқыланып жатыр. Азаматтарымыз нақты оң өзгерістер бүгін және қазір болады деп үміттеніп отыр. Осы үміт пен сенімді ақтау алдымызда тұрған ең басты міндет әрі қастерлі парыз. Сондықтан сайлау алдындағы бағдарламаны жүзеге асыру үшін арнайы жоспар қабылданды. Барлық іс-шара уақытылы және толық орындалу керек. Әрбір министрдің әкімнің жұмысы статистикамен есеп қисаппен емес, нақты нәтижемен өлшенетін болады.